Идеалити. Так, Оружан Кристин, прямой эфир. Рахмет. Фотосессия болды, так что көресіне супер фотографияларды. Просто... Бүгін ұялып, сызылып. Кеттік. Кеттік. Аружан, сәлем. Сәлеметсіз бе? Қалайсың? Жақсы, дауысым естіліп тұр ма? Иә, бәрі супер естіліп тұр. Супер. Так, мен естілем ғой да, мен көрінем ғой, иә? Так, естіп тұрсың ғой, иә, мен Аружан? Естіп тұрмын. Все супер. Все, жақсы. Мен сенің дауысыңды күтіп едім. Онда бастайық, көп күтімей. Жалпы, өзіңді таныстырып кетсең, қай жақтан боласың, не істеп жүрсің қазір, деген сияқты. Мен негізі Жезқазғанның қызымын, сол жақта туылған, өскен. Кейін Қарағандыға түсіп, дәрі мектебіне түстім. Потом... Нуға түскен қолдың. Қазір Нуда бірінші курс оқып жатырмын, Foundation Year-дан кейін. Оқып жатырмын. Оқып жатсың. Түсінікті. Сразу айта кетейін, я без рекламы жәрем ба? Там артық есімдер керек емес. Жақсы. Все, рахмет. Бұл сен сұй жерде жұмыс істейсің да? Хорошо. Все, жақсы. Енді жалпы 11-ші сыныбын туралы айтып кетсен, сен есінде, сен физика бойынша негізі дайындалған сыныбытыға. 11-ші сыныпта сенде не болды? Қалай 11-ші сынып сенде өтті? Менде 11-ші сынып қадымғы қатты оқыған кезі мен 11-ші сыныпта. Біріншіден ЕНТ-ға дайындалдым, екіншіден осы НУ-ға дайындалдым. НУ мен ЕНТ-ға дайындық өкеу бөлік болады ғой, себебі Нуға ентімен түсе алмайсыз ғой. Сол, менде ентімен осы қатарласып, сол ағылшынға дайындалып жаттым да. Физика, математиканы қазақша оқып жаттым, ол ентіға бөлек оқып жаттым. Кейін Нуға дайындық үшін, Нуфип үшін ағылшынша бөлек оқып жаттым. Математика мен физиканы. Сол? Түсінікті. Жалп, ОБТ көмектесті ма? Нуға түсуге? Мүмкін физика мен математикаға дайындалғаным көмектескен шығар, өйткені мен сол физика мен математиканы вообще негізі ағылшынша бір нәрсеге дайындалу үшін бірінші өз ана тіліңде білуің керексің ғой, оны негізін білуің керексің, одан кейін ғана ағылшынша дайындаласың ғой. Сол сөйтіп деген сол көмектесті осы еще нейрофизикаға қатыстың ғой. Иә, білем. Сол қатты көмектескен негізінде. Қазір Шахназар қарап отыр да шынданып отыр. Ой, үлгермедім деп. Өйткені ол айтқан деп, блин, Аружан Назарбаевқа түседі деп. Так, окей. Енді жалпы сен ОБТ тапсырдың ба? Мен ОБТ-ны біріншісін тапсырдым, иә. Екіншісін иә. Қағай қатып қалды ау деме. Аружан? Аружан, есілеме? Иә, сіз қатып қалып жатсыз. Есіліп тұр. ОБТ-дан қанша бал алдым? Мен бірінші ЕНТ-да 132 бал алдым. Екінші ЕНТ-да... Мен айтқым келмейтінше, бірақ ол күні ауырып қалдым да.
бірақ айтайын, 22 балл алдым, 22 балл алғаным үшін қатты ұялғам. Ұятай, ұятай, ұятай. Жұрттың бала 140 алады. Мына жақта 22 балл үшін ұялып отыр біреу. Ар жақта біреу 110-ға жетейінші деп құдайдан тілекті дұға оқып жатыр. Жетінде. Енді былай, негізі неге сен Нуға түскің келді? Бұл бір анандай авантюра болды ма? Түсем, түспесем, түспеймін деген сияқты, әлде сен шынымен сендің ба мен түсем дегенге? Мен даже басқа там универларды күліп жатырмын. Мен Нудан басқа универларды даже естіген жоқпын. Қарастырған жоқпын, мен былай таңдадым, Назарбаев университетіне түсем деп болды. И потом... Потом негізінде мен басында пилот болғым келетінше, кәдімгі басында кішкентай арманымнан шыққан ғой, ғарышкер боламын деген. Сөйтіп, ал Назарбаев университетінде болса, Mechanical and Aerospace Engineering деген сондай мамандық бар екен, соған оқиын деп шештім. Өйткені бәрбір пилот, пилот деген кезде мен андай дизайнер дизайнерский инженерия ма, сонда бір нәрсе соған түскім келетін менің. Ал оған түсу үшін обязательно бакалавриат болу керек тұғын, да. Сол мен ауыл магистратурасы Прагада болатын болып, и мен Прагаға бару үшін бірінші Назарбаев университетінде оқып алам. Бакалавриатты сол Mechanical and Aerospace Engineering қат сөйтем деп. Енді сондай пландағам негізінде. Айтсе, өмірдің өзінің пландары болды маған байланысты. Иә, солай болып қалды. Окей, түсінікті. Енді жалпы барлығы күтіп жатқан нәрсе. Қалай сен дайындалдың Нуға? Нуға түсу үшін не нәрсе тапсыру керек? Қандай емтихандар бар? Өзі негізі төрт этаптан тұрады деп айтады. Ну, бірінші этапы ол вообще документ тапсыру, регистрация жасау. Андрей, өз бір қашан басталады? Ноябрьде ма, сол декабрьге дейін басталады ол Нуға регистрация. Вот соған регистрация жасап үлгерің керексің. Егер де үлгермесең, бітті сен түспейсің. Мысалы, қазір оянып жатқандар все уже қалды. Кейін екінші етап ол ағылшыннан тест, аптест тест деген өте оңай тест, 75 сұрақтан тұрады, оның жартысын жинауың керексің. Ну, 38 балл алсаң, сен уже бітті, бірінші турдан өттірсің деген сөз. Ішінде reading деген болады, vocabulary болады, сосын грамматика ма, сосын осы үш тармаққа бөлінеді, 25-25 сұрақтан. Бұл аптесті бітіріп, тапсырып біткеннен кейін, жаңа NUFIP деп айтыледі ма, NUFIP деген Назарбаев University Foundation Year Entrance Test деген сөз. Вступительный экзамен, физика мен математика. Ну, енді ол. Мен таңдағаным сол физика мен математика болды. Ал басқалар, басқа мамандық үшін, басқасын таңдай алады деген сияқты ғой. Критическое мышление, химия, биология деген тағы да пәндер бар. Бірақ сол мен физика математиканы таңдадым. Иә, әрине, барлығы ағылшынша. Ол, NUFIP деген неден тұрады сонда? Қанша сұрақ дегендей? NUFIP деген, мен білмеймін қанша сұрақ, әйтеуір 240 балл екенін білемін, да? Мен оның ішіне кіріп шыққаннан кейін де ұмытып қалған қанша сұрақ болғанын. Ол ағылшынша тест па, әлде бақылау ма? Тест, там, варианттар бар, но ағылшынша болады. ОБТ сияқты ғой, ағылшынша бірақ. Иә. Аха, түсінікті. Келесі этап? Сол 140 балл жинау керек. 140 баллдан... Қайып. 140 баллдан каждыйынан минимум 60 жинауын керексің. Бай ғой, 240 балл общий, каждый 20-20 баллдан. 20 баллдың 60-ын обязательно жинауын керексің. Егер 60-ын жинамасаң, өтпейсің деген сияқты. Каждыйынан 60-60 балл, ну, в общем, 20 балл жинауын керексің. Ал егер де бай болса, типа, 20 балл алдың, ал біреуінен 50, біреуінен 70 болатын болса, уже өтпейсің. Өйткені 50 60-қа жетпей тұр деген сияқты. Сол.
Кейін, төртінші сол ең соңғы кезең ол IELTS. IELTS-тан как минимум менің тапсырып жатқан физика математика бағыты болғандықтан маған 6 балл болды. Там главное каждый секциядан 5-тен төмен болмау керек болды, өзім. Бестен төмен и overall 6, иә? Иә, 5-тен төмен болмау керек и overall 6 болу керек. Сен енді жалпы аптиске дайындалдың ба? Аптиске аптис болатын күні негізі мен IELTS-қа дайындалып жүрдім ол кезде. И просто бізде Галицинский меді, бір сырты жасыл кітап бар еді ғой. Иә. Соны бүйтіп бір күн қалған кезде қарап шықтым, там грамматиканы есіме түсіріп болды. Негізі IELTS-ке дайындалсаң аптис жеңіл, иә, сонда. Аптис деген вообще easy. Ана, уже reading мәтіндерден кейін, иә, passage 3-тен кейін. Иә. Көзіңді жұмып отырып істейсің ғой, ана ғой. Түсінікті. Енді Нуфипетке қалай дайындалдың сен? Мен ба? Мен Нуфипетке практически қатты дайындалдым деп айта алмаймын, себебі менде база жақсы болды да, физика мен математикадан. Мен білмеймін, мен бүкіліне айтатын самый енді күшті советім ол просто қазақша физика мен математиканы білдім. Сосын глоссарий жаттадым. Нейрофизикаға жазылу. Иә, обязательно ол. Иә. Бірінші нейрофизикаға жазыласың, там неше бөлім бар, соның барлығын өтесің. Сосын глоссарий жаттайсың, там терминдерді, қазақша там физиканың терминдерін ағылшынша білуің керексің ғой. Velocity, power деген сияқты. Иә. Кейін там сұрақтар келеді саған алдыңа, там velocity бір нәрсе километр сағат деген кезде түсініп атасың ғой примерно, неге бөлу керек екен. Менде сондай логикамен алып шықтым да. Нуфипет есептер жалпы қандай, а б с деңгейі дегендей? Басында вообще мынандай есептер болады, типа 5 көбейтілген 10 қосылған 7 көбейтілген 8 деген сияқты ше. Ол бірінші есеп сондай болады. Вау. Бірінші есеп. Бітті, одан кейін есептерді түсінбейсің десең. Ішінде негізі қиын есептер. Иә. Қиын негізі. Өйткені екінің бірі өте алмайды ғой ішінен. Түсінікті. И ол жақта Нуфипетте физика и математика, да? Иә. Математиканың ішінде стереометрия, геометриялар бар ма? Барлығы бар, иә. Түсінікті, иә. Сонда получается, Назарбаев қатысу үшін английский да жақсы болу керек, и математика да өте жақсы болу керек. Иә. И физикадан. И физика. Физика ол таңдайтын болсаң физикадан, иә. Түсінікті. Ажа, нейрофизика дегенде, YouTube-та тапсаңдар болады, нейрофизика деп жазып, просто YouTube-қа кіресіңдер де нейрофизика деп жазыңдар. Немесе Instagram-да нейрофизика деп жазсаңдар шыға келетіндер де. Все, жарнамаладық. Енді негізгі қызығатын нәрсе, сен IELTS-қа қалай дайындалдың? И қанша өзің алдың? И жат, осы туралы айта ала. Кәдімгі тестсіз болып отыр ғой, иә? Жоқ, әлі сұрақтарым бар менде. Да. IELTS-қа негізі мен бұл айта алмаймын, то что менде прям ағылшын күшті болды деп. IELTS-қа дайындалмадым, просто курсқа бардым. Курсыға бардым. Неше? Қанша бір 2 ай ма, 2 жарым ай ма, примерно ағылшын именно IELTS-қа бағытталған курсқа бардым. Болды сол. 6 балл алуыма көмектесті сол. Просто менде қажеттілік болды, мен білдім не үшін оқып жатқанымды. Өйткені негізі сол моменттер 2 жарым 3 ай деген сол самый қиын кездер болды. Тура мен ENT тапсырайын деп жатқан кезім. Енді деп қысып атырын аяқтан. И екінші, мен аптасына понедельниктен пятницаға дейін күніне 2 сағат сол ағылшын курсына барып келем. И маған мынандай там reading, listening-тар беріп жүреді. Неге келем, там үйге қайтамын да потом түні бойы оқимын соны. Түнгі 3-ке дейін примерно сол үй жұмысын орындаймын. ENT-ға дайындығым бар. Таңертең 7-те не? Қайттан сабақ. Бір 3-4 сағат ұйықтау басында қайтадан тұрып сөйтіп айналып жүретінмін да сол. Бірақ ол андай, мен ол кезде өзімді шаршау там шаршамайтынмын да, өйткені білетінмін да не үшін істеп жатқанымды.
Әр секциядан сен қанша балл алдың? Әр секциядан... Мен әйтеуір помню то, что последнийінде спикингтен алты алғанымды, ол мен үшін прям үлкен қуаныш болған. Иә, ол күшті результат. Соған мәз болған, ал оверолл сол алты алдым. Ага. Спикингте қандай топик келді 2-3-те? Ой, ол қанша? 2 жыл бұрынғы нәрсе ғой. Есінде жоқ па? Меніңше есте қалатын сияқты. Окей, окей, ладно. Просто біреуге ағаш келеді, біреуге фото келеді, біреуге кітап келеді деген сияқты. Ладно. Нормально болсын. Окей. Менің ойымша былай болды. Менде де сондай болды. Спикингке кіресің. Есіңде жоқ не айтқанды. Шығасың ба? Бітті ма не деп содан кейін кетіп қаласың. Солай болды, иә? Иә, иә, солай болды. Англичанин адамды көресің да. Сөйлеп жататын бір түрлі ғой, нейтив спикермен сөйлескен. А, деп қалайсың. Иә, шынымен кәдімгідей үйрену керек нейтив спикерлермен сөйлегенде. Мен универде IELTS тапсырғанда бізде сондай болды. Мен кірдім, бір сұрақтар қойды, профессион ба, бір универ ма туралы сұрады. Жауап бердім, кетіп қалып, мен есімде жоқ, мысалы, тура солай, не туралы болғанда. А, мен кажется, есіме түсті маған. Любимые животные ма, сонда бірнесе керек. А мен жануарларды жек көрем. Еще мен жануарларды жек көрем деп айтқан олар. Негізі дайындалып бару керек оған. Дей, хоть өз ойыннан есепше шарп болсын, әйтеуір айту керексің ғой сөз. А мен келіп алып. Мен негізі жануарларды жек көрем, бірақ давай сен мен сізге ат туралы айтып берейін деп айтқан, помню. Окей, жалпы IELTS-та қандай секция саған қиын болды? Самый қиыны сол speaking болды. Speaking, writing қалай саған? Наоборот, writing прям жақсы көретін, сондай статистиканы көрген кезде, сондай именно writing пен, ладно, writing-ым күшті болды деймін ба? Writing қатты ұнайтын, бірақ speaking қатты ұнамайтын. Түсінікті. Содан кейін сен IELTS-қа қалай дайындалдың? Көп назар сөз жаттауға болды ма? Или сен спикингке көбірек назар аудардың ба? Мен ба? Мен чисто практикамен дайындалдым. Солай айтсам ба? Спикинг, иә? Спикинг. Жоқ, спикингке вообще мән бермегенім. Мен самый... Онша емес сол ұнамайтыны болды да, сосын хотя бы аналардан бал жинайын деп сол спикингке қатты мән бермедім. Мен андай типа кемшілігіммен жұмыс істеймін, наоборот андай плюстарыма көбірек усилий салайын, сонымен алып шығамын деп ше. Вот сондай стратегия болды. Сөйтіп сен reading пен writing-ке дайындалдың, иә? Иә, больше reading, writing, сол listening-ке қаттырақ дайындалдым да, ал listening, спикингім ол андай ладно деп ше. О, андай болатын бізде аптасына бір рет как тестовый интервью сияқты алатын да мұғалімдеріміз. Вот сол кезде есіне түсіріп там спикингті, там спикингқа нелер жазатын, ну спикингқа былай дайындалатын еще интернеттен іздеймін спикинг темы деген, еще ана жерде мысалдар берілетін еді ғой, жауаптармен соларды оқып аламын. Хотя бы андай идея жетті, ананың біреуінің алдына барған кезде мынандай нәрсе туралы айтуға болады деген. А то вообще типа бір сен білмейтін тақырыпты сұрақ қоятын болса, ол вообще андай типа білмей қаласың да не сөйлеріңді, сөйтіп үндемей қалуы мүмкін. Иә, мысалы сұрайды сенің сүйікті спорт программа деген сияқты. Иә, спорт программа, как минимум спорт программа деген не екенін білу керек қой адам. Иә иә, дұрыс айтасың. Енді сен ата анаң қалай сені қолдады ма, ұбытыны қолдады ма, ананы қолдады ма, или бұларға бәрібір болды ма? Ну мен айттым то, что маған, ну давайте по-честному, Назарбаев университет деген самый лучший университет ретінде саналады ғой осы Қазақстанда. Мен айтамын, ну қатысем деп, ол үшін ағылшын керек деймін, ағылшынға там мынандай курсқа бару керек, мынандай ақша керек деймін, сосын жетті, болды. Түсінікті. Еще былай не істеді, былай қолдады. Мен істегем
келісім шартта отырғанбыз, то что мен нуға түссем маған макбук әпереді деп. Сосын маған ноутбук одан да ерте керек болып қалды да, и олар алдын ала сатып әперді, а мен түстім бәрібір. Эйр ма, про ма? Эйр, эйр. Эйр, понятно. Енді, қаля, жалпы, сен эмоцияң қандай болды, сен соны білгенде? Результаты қашан шығады, айтпақшы оның? Түстен түспен деген сияқты. Энтінің алдында шығады. Вообще, кайф түстім. Менде бай болды ғой. Мен негізінде үшінші, там, айлтыс, сол төртінші тур бар ғой, айлтыс таптыратын. Ол біріншісінде Назарбаев университеті өзі IELTS тапсырғызады бесплатно. Мен соны тапсырып, менде бір сектордан 0.5 балл жетпей қалды. Ну, overall 5.5 болды, ну, бірақ бір сектордан 0.5 қосса, мен 6 болатын едім да. Yeah, yeah. В общем, 5.5, все, мен түспеймін деген сияқты. И потом, маған ондай тез шешім қабылдау керек болды да, там бір ай ма сондай ғана қалды, ау, ну, сонда аз уақыт қалды, и мен сол уақыттың ішінде 6 балл алып үлгерім керек еді. Сосын, ол кезде еще мынандай British Council мен Interpress екеу несі айырмашылығы болады балдарында негізінде. Interpress-тікі больше андай, ну, оңайырақ болады да. Иә, yeah, иә. Yeah. Мен біріншісінде British Council тапсырдым. Ол оны нудын тапсырғызғаны. Одан 5.5 алдым. Сосын Интерпресске өзім ақша төлеп тапсырдым, одан алты алдым. Әне, тура ше, прям, бай болды ғой, оверол бір бал көтерілді да менде. Даже әне, екінші тапсырған кезде, типа, бір секцияда 0.5 алған кезде, мен жалпы жарым алатын едім. Сондай көтерілді. И екінші рет, мен ойымша, IELTS тапсырған психологически жеңілірек, және мотивация көбірек, иә? Иә, конечно, уже сейчас или никогда деген сияқты ғой. Мысалы, сен қазір үшінші рет кірсең, сенде, мысалы, уайымда азырақ болады, төмен болады. И сен білесің, мысалы, мына сұраққа былай жауап беру керек, мына сұраққа былай жауап беру керек деген сияқты. Иә, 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 иә. Ақша беру керек, в общем. Алдын ала. Иә, иә, иә. Ақша беру керек. Қанша алпыс дейсің ба, примерно, сондай еді ғой. Бірақ мен қазір қанша. Иә, дұрыс айтасың негізі. Интерпресс ол балл қосады осылай айтайықшы, British Council-мен салыстырғанда. Иә. Сол үшін, иә, интерпресс Назарбаев үшін интерпресс тапсырған дұрыс, иә, бірақ шетелге түсу үшін мен білмеймін, интерпрессің сертификаты жарай ма, жарамай ма. Иә, тоже қарау керек, сондайды. Иә, сондықтан нақты шетелге түсетін универден де сұрау керек, және интерпресске барып та сұрау керек. Мен осы интерпресінің сертификатын қолдана аламын ба деген сияқты. Енді, жалпы, Назарбаев университет туралы айтсаң, сен бірінші фаундейшнге түстің ғой, қайда тұрдың деген сияқты, іші қандай, жатақханасы қандай? Мені басында не істемеді? Вообще негізі ояқта общежитие тұру деген арман ғой, и мені басында қабылдамайды общежитияға. Ну, ояқта астанада үйлерім болса, сені қабылдамай қойды, и потом мен не істедім, қайттан заявление жаздым, типа, пожалуйста, қабылдаңдаршы деп. Сосын бір примерно бір айдан кейін ба, сосын не істеді? Мен бір айдан кейін бірақ кірдім да общежитияға. Сол, білмеймін, бір түрлі екен общежитие деп айту, дорм дейміз да, дормитори деп. Дормитори ғой, иә. Иә, дорм деп айтамыз. И бірінші жылы foundation, именно foundation year-да бір комнатада 4 қыз жатады. Ну енді кажется, мен мынандай нәрсені күтіп отыр, типа каждый неде комнатада өзінің там туалет, ваннасы, санузел салып бөлек болады деген әңгіме керек қой примерно. Сол? Иә, иә, сондай бізге әңгіме керек. Кішінде не болады деген сияқты. Там постельный бельон цвет қандай. Бай, андай, төрт кровать, екі двухъярусный, иә, и екі қабатта. Сондай тұрады. Каждый адам өз отыратын жері бар, там шкафчиктары, тағы не. Примерно бір этажда неше, 5-6 ма комната, и бір этажға бір үлкен кухня.
Ага. Сонда кухня жалпы этажға жалпы жалпы барлығына, дұрыс па? Ага. Және ал санузел бөлмеге әр бөлмеге бөлек, иә? Иә, иә, бөлек. Ага, түсінікті. Енді, қалай ішінде тәртіп, там, старста деген сияқты, әлде хаус па, әркім өзі білетін істейтін? Қазір күшті нәрсе айтамыз. Негізі, я бір старста қояды бір этажға, но ну, ол жақта старста қатты керек емес, өйткені андай толерантный адамдар жетсін, иә. Иә, Назарбаев университетіне көшеден келген адамдар түспейді менің ойымша. Андай боқтайтын, мусор лақтыратын адамдар ол жақта жоқ сияқты. Ну, бәрібір болады, типа кухняға не қоятын, дежурный қоятын. Ну, кухняны қолданатын адам бар, қолданбайтын. Астында столовый бар ғой. Столовый ішінде там кафешкалар бар, да? И больше студенттер сол жаққа барып жүре береді кухняны. Мен мысалы кухняны бір екі аптада бір бала сөйтіп баратын. Сосын тағы не? Бірнеше айтын жақсы. Жет. Ұлдар мен қыздарды қалай орналасқан? Совсем бөлек па? Именно foundation year, да? Foundation year деген сол фаундта оқитын балаларға бөлек екі блок береді. Вообще бөлек здание болады, да? Ал уже бірінші курста оқитын балалар бөлек здание, который ана не дейді? Skywalk бар ғой? Естіпедіңіздер Skywalk туралы? Ешкім естімеді, әрі қарай айта берейін. В общем, фаундқа арналған, оларды вообще типа фаундқа арналған общежитияны, сол дормды 13 месяц деп атайды. Ну, шынымен ол Риксусқа, ой, Риксус деп қойған. Риксусқа антоним десе. Просто вообще бізде бакалавриатта уже бірінші курста оқитын студенттің дормдарын біз Риксус деп атаймыз. Түсінікті болды. Мына жақта иә айтайын. В общем, олардың сол бакалавриатта оқитын студенттердің дормдарында Skywalk бар. Skywalk деген былай бір капсула сияқты бір нәрсе, и сен ол арқылы универға өтіп кете саласың. Просто мысалы саған қыста куртка киіп керек емес, чтобы общежитиядан универға шығу үшін. Сондай бір не сияқты болады. Бір жол там үстінде тұрады да. Коридор. Иә, коридор. Андай былай. Просто дым жоқ, и андай домалақ не тұрады да сондай бір. Екі зданияны жалғап. Skywalk деп жазсаңдар, өздерің көресіңдер. Көре аласыңдар. Сол, ал фаундта оқитын. Фаундта. Жоқ, ана комментарий маған жазылған, саған емес, айта бер. Просто комментарийға күліп отыр мен. Иә, иә. Мөлдір, сен кімге жаздың? Маған жаздың ба, Ружанға жаздың? Все, айта бер. Отвечай, маған жаздың. И фаундта ондай Skywalk деген жоқ. Сол. А, түсінікті, сендер фаундта оқығаннан кейін сендер куртка киіп, аяқ киімсіне барасыңдар. Ну, енді арасы бір 2-3 минуттық жер ғана ғой. Но сонда да ол... Сонда да. Сонда да ол разница біз үшін дейді. А, түсінікті. Енді сендер вообще стипендия деген бар ма? Стипендия деген бар, иә. Фаундтың стипендиясы 17809 теңге болды. Что за тиындар? Аяқ киім и блузка десе? Или чем аяқ киім жатсы? Иә, иә, солай айтып. Сосын, ал бакалавриатқа уже бірінші курста оқитындар бар. Как все? Қанша қазір? 26 мың ба? Бір нәрсе ғой? Вот сондай береді. Бүкілі ойлайды то, что нуда оқитын студенттер там чуть ли не миллион алады деп, жоқ, бүкілі сияқты там қаранан десеме. Несінеге бір нәрсе айтайын, ең үлкен стипендия алады бакалавриатта, ол мұғалімдер. Мұғалімдердің барлығы 42 мың алады. Беске оқитын мұғалімдер, то есть екі шет тілі болсын, қазақ тілі мұғалім болсын, солардың барлығы.
Беске оқылғанда 51 бәле алым. Осы айтайын. Не осылай? Ал неде осы магистратурада қалай басқаларда? Стипендия ма? Иә. Менімше 60-70 соларда. Әйтеуір мен нуда сол примерно 100 мың ба сондай беретін бе? Вау. Сондай береді. Сол сонысы көп. И магистратура туралы да сұрай жерейін қазір. Анандай обычный анандай лохтарға арналған универден кейін нуд магистратурасына түсуге бола ма? Болады. Болады, иә? Болады. Тоже IELTS, MFPED бәрін тапсырып шығу керек, иә? Кажется, солай. Мен білмеймін бірақ. Точно айта алмаймын да, былай былай деп. Но но простой адамдарды салады оған. Андай андай бишара универді бітіргендер вот. Ну енді миы болса болды, ана білімі жетіп тұрса болды ғой. Окей, окей. Иә, менен сұрады магистратураға түсуге бола ма деп. Иә, түсуге болады. Міне бишара универ бітірсеңдер КазГУ, Абай, СДУ деген сияқты, иә, мен уға түсе аласыңдар. Ешқандай ештеңе керек емес. Енді ары қарай жалғастырайық. Сабақ қалай болды? Фаундейшн сабақ, фаундейшн неден тұрды? Фаундейшнда біз ағылшын мен математика деген екі пән обязательный болды да. Ну, жыл бойы осы екі пәнді оқиды да. Потом бірінші семестрде екі пән алынады, екінші семестрде тағы да екі пән алынады. Ну, в общем, типа бір семестрде төрт пән оқитын болды. Не үшін күліп атыр маған? Жаңағы ана комментарийға ғой. Сен айта бер, назар аударма. Тұрды. Казну бишара универ ма? Казну ең бишара универ. Дальше айта бер. Но это правда. Это правда. Менде, так, сол ағылшын мен математика, ну, обязательно оқисың. И мен бірінші, так, семестрде физика мен, кажется, бір... география алдым, я, география. Анжеде қатты не да жоқ. Үлкен таңдау да жоқ. Примерно 5 қана не сабақ. Оның мен төртеуін бәрі аласың ғой, в общем. In English, иә, бәрі ағылшынша. Обязательно ағылшынша, иә. Анжеде еще 95% примерно, кажется, статистика бойынша солай. 95% мұғалімдер. Вообще, типа, шетелден келген Мухаммад Ахмад, Дима, кім тағы? Біздің неміз болған. Атамдың қаласын. В общем, ше, англичанецтер, native speaker-лар. Түсінікті. И осы себептен анау қалай андай қойып жіберіңізші өтініш стипендия мынау ондай әңгіме дымда жоқ, иә? Ондай вообще жоқ. Да жаңа Мекенбаева деген әлем чемпионы бар ғой, джиу-джитсудан. Аха. Ол там международный соревнованияларға кетеді, бірақ келесі күні келеді да, там экзамен тапсырып отырады. Ол сен хоть чемпион бол, басқа бол, бәрібір оларға. Мен күшті, иә, бір жағынан меритократия деген күшті, иә. Окей, енді келесі андай бола ма, фаундейшн жаман оқыса шығып кетеді деген сияқты? Фаундейшн, да, конечно, сондай болады. Ол фаундейшнді тоже как сортировка сияқты ғой фаундейшн. Кім оқи алады сол фаундейшнда қалады. Кім оқи алды, қалады. Кім оқи алмады, қалмайды. Айде негізінде фаундейшн қиын емес. Фаундейшнда там қоқ кетеді да балалар просто. Саба оқымай кетеді да, сешкім оңай деп ойлап қап. Я, қоқ кетеді. Вау. Там, ну, по идее, фаундейшн салыстырмалы түрде бірінші курспен қараған кезде оңай. И сол сабақтардың там, мысалы, ағылшынды біз қайттан өтіп атамыз деген сияқты. Ну, кейбірлер бар. Там ништан түскендер, олар үшін қайттан бір нәрсені қайттан өтіп атқан сияқты болады да. И даже андай асайнменттер, митқаларды дұрыстап тапсырмай кетеді да, экзамендерді. А хотя олардың бағалары төмен деп атады. И вот сол үшін фаундейшннан өтпей алу мүмкін да. Хоть сен керемет басың мықты болып тұрса да. Сол андай өздерінің нелері бар, балдары бар. 65 балдан, кажется, 65%-дан төмен болмау керек. Каждыйына әртүрлі. Мысалы, математика үшін 70%-дан төмен болмау керек. Соңында алған кезде, там, каждый семестрде алған кезде.
Ал андай бар ма? GPA бір нәрседен, бір деңгейден төмен болса, шығарып жібереді деген сияқты. Ол бакалавриатта айтып жатырсыз ғой, иә, фаундейшн емес. Білмеймін, жалпы бар ма? Фаундейшнда жаңа айттым ғой, бір 65%-дан төмен болса өтпейсің деген сияқты бірінші курсқа. Вот сондай өздерінің нелері бар, цифралары бар. Ал неде, конечно, тоже бар. Енді оқымай жүрсең жүре бермейсің ғой, кет дейді ғой саған примерно шамадан кейін. Жоқ, бізде ену да болды, дым да оқымаған біреулер универ бітірді ғой менімен бірге. А, мен түсіндім, мен каждый естіп айтып отыруым керек. Мен өйткені просто оны нормальный нәрсе деп санаймын да. Ол сенің көрген тәжірибең, ол исключение, ол ерекшелік, осылай деп. Иә, обязательно болады ғой. Бірақ білемін то, что нуда стипендияға ілігу қиын екенін. Вау. Иә. Ой. Супер. Енді ретейк туралы айтайық. Ретейк алса, универде қала ма, кете ма? Так, бір плюс бар, то, что ретейк, кажется, басқаларда бір кредиттарға бөлініп, еще ақша төлейді ғой ретейк алған үшін. Я. Бізде ретейкқа ақша төлейді. Реально? Yeah. Иә. Бірақ жазда оқиды. Не обязательно, кажется, жазда. Главное, жүр. Тапсырсам болды. Вроде бы солай. Так, көрермендерге түсіндірейін. Ретейк дегенің сол университетте бір пәннен 50 балдан төмен немесе 2 деген бағаны алса, бізде ретейк деп аталады. Ретейк деген адам ақша төлейді, содан кейін жазда оқиды. Басқа жерде летник деп айтуы мүмкін. Енуда летник дейді мысалы. Все түсінікті. Сенде қалай, стипендия бар ма? Менде стипендия бар, иә. Бізде элитный студент отыр біздің сұхбатымызда. Элитаның элитасы ғой. То есть универде қалғандар элита, стипендияда қалған элитаның элитасы. Окей. Енді анау туралы. Бірінші курс туралы. Пәндерді таңдау деген бар ма? Иә. Ну, ол пәндерді таңдау деген и күшті бір жағынан, и бір жағынан жаман. Өйткені там пәндер таңдаған кезде сен таңдай аласың то, что ну, бірінші семестрден ана алсаң, алғың келеді, и соны алып деген сияқты. А хотя екінші жағы бар, өйткені сен просто жалғыз студент болмайсың ғой ол жерде. Тағы да миллион студент болады, который сенмен бірге сайтқа кіріп, там кнопканы басып атқан, и сен үлгермей қалуы мүмкін. Либо ол сабаққа, именно ол сабақты алып үлгермейсің, либо жақсы мұғалімді алып үлгермейсің. Вот жақсы мұғалімді алып үлгермесең, это тоже не, өзімсіз. Андай күшті, ну, бәрібір бөлінеді ғой сол жерде. Қатал мұғалімдер деп. Күшті түсіндіретін мұғалімдер бар. Там тестті қиын мұғалімдер бар. Вот күшті адамды таңдау да қиын. Андай қалай еді, кашатница мұғалімдер бар, өмірінде өмірін ұнатпайтын. Иә. Именно қыздарды құлататын. Иә. Окей, енді мынандай сұрақ, сенде группа деген нәрсе болды ма, әлде әркім өзі жеке? Фаундейшнда сол бізде фаундейшн как мектептің жалғасы сияқты болды да. Андай ағылшын мен математика қанша группада неше бала болды бізде? 18 бала ма? А, жоқ, 15 бала ма? Примерно. Білмейсің ғой. 20 бала деп алайықшы. 20 балаға сол бір мұғалім болды. Ол мұғалім бізге ағылшыннан беретін. Именно reading пен listening пен беретін да ол кісі. Жоқ, reading пен бірінші, я екінші writing па, сондайдан беретін да. И ол біздің там группаға жауапты болатын. Вот сол кезде біз сол группамен и математикаға, и сол ағылшынға баратынбыз. Одан кейін қалған екі пәнді таңдаймыз деп қой, вот сонда бөлінеміз группалар. Кім қай группаға түседі деген сияқты. И бірінші курста да группа бар, иә, сендерде? Бірінші курста жоқ. О, тема, иә, әркім өзі үшін өзі таңдайды, өзі біледі, иә? Иә. Қандай кайф. Окей, енді. Так, келесі, басқа елге жіберу туралы. Бар ма ондай нәрсе? Сол нуда ма? Иә. Жоқ, Инязда.
Мен анда басқа елге оқуға түсесің ба деп сондай болып отырмын. Сіз админ студенті ту там? Ал я бізде неше 250-ге жуық клубтар бар да, студенческий клубтар. И вот соның ішінде сондай бір клуб бар, который обмен студентов та жауап беретін. Вот сол группаға, сол клубқа қосылып, сен бараласында, ну, тоже ояқта нелері бар шар, там, критериялар бар шар, сабағынан дай болу керек, ағылшынынан дай болу керек деген. Ну, лучшылар да лады ой. Он, нудың ішінде лучшын, лучшы болу керексін, ол үшін. То есть, Аружан сияқты. Это, сен ол туралы білмейсің ба, там, финансированиясы қалай болады? Ну, мен білем то, что бір қызды танимын, да, ол бір екі-үш мемлекетке барған, просто финансирование деген неге де, ну, мен нудың өзі жіберетін болса, конечно, өзі төлеп береді. Ну, бәрін төледі, я? Самолет, оқу. Я, я. И, ана, самостоятельное финансирование, давай. Самостоятельное. Он, мен өзім просто оған қызықпадым, да. Оған не до этого болдым, ол примерно, мен оған жетпей жатып. Түсінікті. Окей, окей, окей. Енді жаңа, сен айттың ғой, топтар туралы. Қандай активитилер бар? Студенттер көп емес қой, 250 топ жасайтындай. Студенттер көп емес, білмеймін. Ну, мысалы, бір студент бірнеше топта жүреді ғой, ақта. Бірнеше клубтарда жүреді ғой. Ну, вообще, неден бастайын айтайын. Мынандай клубтар бар. Там... Дебат бар, мен білем, өткен мен Назарбаевта дебат ойнадым мен, ішінде болдым мен. Дебат бар, ол самый енді популярный клубтарымыздың біліп, бірі біздің. Не бар? CDF деген бар, Children Development Foundation деген. Мен сода болдым мысалы. Там, неш қатысқысы келетін, бірақ андай жағдай жоқ, сонда отбасылардан болады ғой. Соған... Charity, в общем, я? Я, волонтерство ғой. Вот. Сондайлар бар, не бар, чилидинг клаб деген бар. Футбол, там, волейбол, бүкіл спорттың түрлері, бассейнға баратындар бар. Бүкіл тілдер бар, кореен, френч. В общем, қандай тілі бар, бүкіл түрік деген бар. Солар. Ну, кейбіреулер, мысалы, түрік дегені бесплатный болған білем. Өйткені мен түрік тіліне барған. Бір ай ма, максимум. Одан кейін там кореен, френч дегендер, кажется, не олар платныйлар бір. Ары кетсе 20 мың шығар сондай айына. Бассейн тегін ба? Иә, бізде кәдімгі негізі олимпийский бассейн. Аквапарк десе бүкіл Назарбаев университеті жинап алған. Бізде андай не дейді, тереңдігі 3 метр. Аяғы 30 метр дейді ма, в общем, олимпийский размердағы не, и біздің неге сол олимпиадаға келетін бассейнға. Оған қалай, күн сайын түсуге бола ма, әлде лимиттер бар ма? Таңертеңнен кешке дейін түсерсің. Балық болып кетсең болады. Негізі студенттер көп бола ма, мысалы, ішінде адам? Артыман? Yeah. Көп болғаның өзінде оның үші үлкен, да, сен білмейсің ана ішінде адам көп па, көп емес па? Вау. Wow. Ну, нормально. Күшті ғой, таңертең тұрып аласың, ана суық бассейнге түсіп аласың, оянасың. Иә. Yeah. И сосын сабағынан барсам болады. Окей, енді, сабақ уақытын таңдауға бола ма, тоже? Иә, yeah, сол, бай ғой. Сабақтарды таңдаған кезде уақытына қарап та тоже таңдайсың ғой. Мысалы, какой-то бір мұғаліммен бір сабақ тұру мүмкін, ол таңертең 8-де, мысалы, допустим, 8-де тұру мүмкін, кешкі 5-де тұру мүмкін. Екеуін бірін таңдайсың. Мен супер, вообще демократия екен. Енді былай, жалпы, там, вечеринкалар, қалай, ну, студенттері демалат деп айтайық. Самый распространенный ол мен андай мен вообще-то интроверт студент болам аяқты, ну да жүген самый распространенный ол бізде кокаин десе а жоқ естісе айтайын андай қатты ондай активный емес едім да былай сабақ деп жүрген едім да примерно еще фаундейшн жылда и
Анда бір қызық, мен даже бұдан да көп болу мүмкін, мен просто білмеу мүмкін олар туралы. Менің білетінім ол Астана бал деген болады жыл сайын. Прям самый көп ақша бөлінетін нудағы. Сол Астана бал деген, анда де кәдімгі, в общем, дайындық деген мощный болады. Қыз бен жігіт боп бірей басында, потом соңына қарай не болады. Пати болады. Ано, төртінші Гарри Поттердағыда, иә? Гарри Поттер көрмегенмін. Ой-о. Ладно, арай-арай. Окей. Енді, сен жалпы бос уақытында не істеуші едің? Ояқта жүрген кезде ма? Сабақ десе қайда бос уақыт? Мен бассейнға баратын. Аха, сосын. Бассейнға баратын, сол Сидиевқа баратынмын. Там Сидиевті там волонтерствомен алысатын. Сосын тағы не істеймін. Арт студия деген бар. Өтірік айтамын, мен оған барған жоқпын, просто бір екі рет қана барғам. Сосын так қайда бардым. Білмеймін, ол жерде прям бос уақытым дейтіндей болмайтын. Мен өзім вообще бөлек баратында джиу-джитсуға баратын едім. Мен вообще негізі универдан бөлек былай күресіп десе, былай жылап құсап адамның аяғын арасынан өтіп. Жоқ, кішірейу емес. Бірінші курста оқиын, бірінші курс. Жауап бермей қой, біз барлық сұрақтарға жауап бердік, негізі комментарийлер. Мен оқып отырмын, барлық сұрақтарға жауап бердік біз. Окей, ары қарай барайық. Сен қалай, студенттер бір-бірімен общительді ма, или әркім өзі жеке мемлекет болып жүре ма? Студенттер өте общительный, өйткені өте клубтар көп қой. Вот адам хочет там мен там просто клубқа кір и все, сен уже там нет бір обществоның мүшесісің. Бол сол клубпен қозғаласың деген сияқты. Енді ойлашы, бірнеше клубта болсаң, сенің әр түрлі там сферада достарың болады. Мен ойымша да солай, Назарбаев университетін бітірген болса да, бітірмеген болса да, но түскен адамдар, олар бір жақта олар көрінеді, бір жақта шығады, мен ойымша. Бір амалын жолын табады. Өйткен шынымен, ол жаққа түсетінен көрісім, мен ойымша, бірінші воля немесе бірінші логика. Мен ойымша солай. Оны кәдімгі сабақ оқып қалған, жай ғана сабақ оқып қалған емес, еще амбициозный, солай қандайша. Амбициозный и сабақ оқып қалған балы. Вот ол те... Или мен қателесем ба? Дұрыс. Мақтай беріңіз, я мау, ұнаватыр. Жоқ, егер біреуге аружан типі қызық болса, айтшынесе де, воля, логика, эмоция, физика. Міне, мен осылай ойлаймын. Так, окей, арғарай барайық сендермен. Енді Астананың климаты жалпы ауа райы қалай, қыста қыдырындар ма? Ано, мега силковый деп басқа бір жерге бардыңдар ма? Ну, по идее, он нудын там, ну, городок в городке Димасына бірінші ғой. Ага. И негізі ішінде салон бар, там не керек, бүкіл вообще даже ремонт күлше деген бар ғой. Саған аяқ киімді дұрыстап береді, кілтіңді де істеп береді. Там не бар, салоны бар, басқасы бар, бәрі де бар да, и саған қатты керек емес не сыртқа шығып. Максимум сол киім сатып алу үшін не мегаға барасың. Сөйтіп, андай қалай айтам, Астананың клубтарына бару деген ондай әңгіме болып жоқ па? Білмеймін, болған шығар, бірақ менде болған жоқ. Иде ғой. Жоқ, негізі болды, просто мамам қарап отыр мына эфирді. Ондай жоқ па? Жоқ, ондай болған жоқ. Ну, вообще, типа, бірінші фаундейшнда әсіресе оқу керек қой просто. Түсінікті. Сосын ақ барасыңдар ғой, там жетеді ғой уақыт клубқа баруға. Астананың ауа райы қалай саған? Бір Астанада болмаған адамдарға сипаттап берші. Қаншалықты ол жаман осылай. Өте жаман ба? Өте жаман ба? Ол смотря адам қай жақтікі. Мысалы, оңтүстіктікі Алматының балалары болса, олар үшін өте жаман. Олардың примерно қыста киетін курткалары,
бір жазда там күз күз басталып жатады ғой. Ол тынай күрт болып қалады. А так маған мен Қарағандыда оқыдым ғой. Қарағанды мен Астананың там несі погодасы қатты не емес. Айырмашылық көп емес қой, сол үшін маған норм болды. Менің қалың курткаларым болды қыста. Вот солай дейін. Негізі сен ішіне керек емес та ғой, городоктың ішінде жүре бересің. Городок. Ну, хотя да. Жоқ, біз универға барамыз ғой, там 3-4 минут былай. Соң кезде тоңамыз ғой. Жай курткамен ішке келсе ұшып кетесің ғой просто. Я шынымен анау декабрь, январь, февральда ұшып кетуге болады. Так, окей. Так, қандай сұрақтар қойған? Енді жалпы трудоустройство, жұмысқа орналастыру бар ма универден кейін? Білмеймін. Ондай білмеймін. Бірақ жоқ сияқты. Әлде былай диплом көтінен біртебет бар білгенді істе деп па? Даже жоқ болғанның өзінде я не думаю то, что нуда бітірген бала жұмыссыз қалады деп ше. Сен просто барасың бір жерге, мен нуда оқығаным дейсің. Мен даже студент болып жүріп, мен нуда оқыдым деп бір жерге барып айтсам, все уже мені жұмыс қала береді ғой. Айтсай солай, мен солай аппарат президентаға кіріп кеткен деп. Ну, ол андай. В общем, солай. Уайымдамаңдар, егер де нуға түскілерім десе, там, жұмыстан проблема болады деп ойламаңдар. Өйткені, там, нуда оқитын студенттер ценится бұл жерде. Нуда оқыған студенттер. И мен ойымша, нудан кейін басқа жаққа магистратураға түседі, типа, там... Шетелге ма? Иә, Бостон, там, MIT. Түсетін шығар. А, оны туралы хабарым жоқ, иә? Жоқ. Магистр жоқ, оның хабарым жоқ. Ойлаған жоқ мен туралы. Айтпақшы, нудың ашылғанына 2010 жылы басталды. 92-лер бірінші түсі есімде мен. Так. Окей, енді сен жалпы болашақта енді не істейін деп жатсың? Соңына дейін бітіріп, сол пилот болып космоста ұшасың ба? Илон Маскпен бірге бірінші болып Марсқа ұшып, әлде бізбен жерде қалып, біз бейшаралармен бірге қарапайым әлемде өмір сүрейін деп жатсың ба? Мен сол примерно екінші вариант болайын деп тұрмын. Білмеймін әлі. Мен универдан, кажется, шам, өйткені мен басқа универға қарастырып жатырмын, басқа универге түсейін деп жатырмын ғой. Казгу ма? Казгу? Жоқ, Казгуға емес. В общем, бір Московский институтқа, но ағай әкімбейді. Ну, қазір маған то, что по душе соған түсейін деп жатырмын, да? Но ол нудан қалмайды ол. Ол университет нудан қалмайды. Жоқ, білем ғой сен, планкан түспейді ғой сен. Это, айтайын дедім, бакалаврға қайтадан түсейін деп жатырсың, иә сен? Иә, бакалаврға қайтадан. Мен нуда 5 жылдық оқуды таңдағам. И анау универ, анау институтқа барып, тағы да 5 жыл оқиын деп жатырмын. И так, екінші курсынан кейін. Ой, йо, ана жақта, ана басқа универ бар, кетік анаған деп. Сөйтіп бакалавриат бітірмей жер, помните, аяусың. Да, одан тұрған ештеңе жоқ. Билл Гейтс, Стив Джобс, Марк Цукерберг бакалаврды бітірмегендер ба? Ну, мен оны естімеймін, там, біреу маған айтса келіп, там, сенің дипломың жоқ па деген, мен бүйтіп қараймын да, примерно, өйстіп взглядымнан ол құлақ қалатын сияқтан жерде тұр. Ол, по идее, даже нуға түсе алмағанның өзінде, там, оқу бітіріп, вообще, хоть Казгуға түспе десең, ну, любой университетке түспей қалсаң да, это нормально. Это, ну, ол ешкімнен сені кем қылмайды ғой. Үйстіп мотивация беріп жүрген ортасында. Окей, Аружан, қашан үйленесің? Қашан тұрмысқа шығасың? Ол да анау сұрақтардың ішінде болды ма? Жаңа просто маған өзіме жеке қызық. Білмеймін. Пока онда не жоқ. То есть, бірінші карьера, я? Бірінші карьера ма? Ну, менде қазір именно карьера жақсы болады, да? Мен көбірек осыған
фокусымды бұрсам деймін да. А, сенде планда бар е, жаныя? Ну, бәрін, как все, я, менде де бар. Но, қазір емес. Примерно қашан, қанша жылады? Екі ғасыр, үш ғасыр дегенде. Даже ше оны бай-бай, бөлек қойғым келмейді да. Блин, мен на еде шен, нандай әңгіме айтуым, это... Мен өзімнің адамдарым көріп отыруда, көріп отырғанша, мен негізі ондай темада вообще ешкім мен әңгіме айтпаймын, ешкім менен де сұрамайды ондай теманы по идее. Но я не думаю то, что біреу бір-біріне там мешать етіп деп. Но бірақ қазір мен осы екі жыл точно тұрмысқа шықпаймын, сөйтіп айтып ойлайсың. То есть получается, типа аружан артынан қарай жүгіру керек, иә? Иә. Как минимум екі жыл болып тұр ғой уже. Жоқ, негізі көп емес, мен бір историяларды естігем, там 10 жыл күтті деген сияқты. Иә, нормально менің мен. Иә, нормально, иә. Сондықтан Аружанға жазатын болсам да жазыңдар, номерін сатам. Себебі элитный қыз осылай айтайық, болашағы зор, өзі сендерді асырай алады. Жоқ, қуаныш ағай, неде менің дастымдағы адамдар отқан жоқ қой, менен кішкентай балалар отыр ғой, так что... Жоқ, бар, мен білемін ғой. Жоқ, мынаны қарайды ғой бәрібір, мынаны қарайды ғой ертең басқа біреулер. Ладно. Окей. Бірақ нормальный не қойыңыз, цена қойыңыз, прям достойный ше. Достойный, иә, 550 теңге нормально. Мен доллар ма деп отырсам, хотя бы деп. 550 теңгеде. Окей. Так. Енді, сен жалпы қазір араласып жүрсің ба? Там, анау нушниктермен. Конечно, араласам. Ондай. Егер мен сияқты күшті қыз болсаңдар, бүкіл сендермен араласқым келеді. Түсінем. Ну, мен мысалы қазір Алматы. Безумно. Мен қазір Алматыда достарым бар ғой, сол группаластарым, солармен кездесіп тұрамын. Мисинерге айтпайын, қызық оқиға. Ба, неге басында осыны айтып, а, просто біз интервьюді резко бастадық па? Мына интервью неден шықты? Мен көшеде, осыны айтпадым, осыдан баса керек. Мен көшеде велосипедпен келе жатырмын. Лекция тыңдап отырмын, кәдімгі бүкіл насарым ана жақта, прям ойлап, миым прям қайнап жатыр, ана қорытып, ананы. Біреу жаныма келіп отыр, ай, қалып отыр, қаншағай! Мен олар қойын кім бол? Түгі жүрек тоқтай салайын, бұлай тоқтадым, қараймын. Ені Аружан Батырбекова ма деп ойланып қалдым. Сөйке, атын айтпай қойын, қателесем, және ұят болады ау дедім. Үкені, егер сен басқа біле болып шықсан, бүтілі болып қалады. Сөйке, сәлем, аға. Мен қой Аружан Батырбекова, мен түгі, угадау, әлерді сұлы кем қой деп. Осылай болды, осылай сонықтан аяқ астынан болып қалды барлығы. Еще при том, okay, что мен Алматыға там случайно келдім и Куаныш ағайды кездестіру Алматыда деген это шок болды ғой. Мен андай еще бірінші самокатқа отырған ғой сол күні. Самокатпен жүрімді и неде бай өтеді. Yeah. Куаныш ағай. Не істерімді білмей там бір примерно бір 5-10 секунд бай. Не істерімді білмей тұрдым бай. Естейін деп. И артқа айналдым да артынан қудым ғой. Самокатын бұл кісі велосипедтен қашты. Окей. Вот сондай. Так. Енді басқа сол, нудақ студенттер не дейді? Are you crazy дей ма? Или типа good luck дей ма? Даже нормально деп ойлайым. Ол good luck дегенде уже көп студенттерді білем да, сөйтіп қалдырып кететін. Реально ма? Ну, көп студенттерге, көп таныстарым бар менің, прям қалдырып кеткен универде не істемей жатып.
кетті. Не из-за того, что, ну, онша емес, там, сол үшін қалдырып кетті, а просто олар андай дер кезінде не істеп алды да, миларын там, естерін жиып алды да, и түсінді то, что арғарай бессмысленнан там, уақытын алатын оның. И сөйтіп, тоқтатып салады лучше. Ну, шынымен, мысалы, мысалы, маған қазір қатты керек емес та, именно математика. Менде қашы андай, не, адамдар ше, олақ қалу мүмкін то, что, ладно, қарапайым адамдар да, былай, типа, универдан шық кететін болсаң бітті, сен білімсіз біреусің, сен өлесің, ертең барып алып, деген. Ой, ваааа. На, қатқаттар кетіп атыр, сізге өлесіз, а? Ялдырма, олады да, мен де ялдырма. Айгімен айта бер. Аны даже... Мәйменің несін да қарақ қоя берем. Мен елен кеттім, да, айта бер. Көп адамдар ойлайды то, что типа универдан ертең сендер универға түсіп алып қайтадан шығайын деп жатсаңдар, это тоже нормально. Но бірақ әрі қарай пландарың болу керек сендердің там ход не істейтіндеріңді білулерің керек сендер, да? Ну, это нормально. Мен мысалы, мен солай таңдадым, қазір басқа универге түсейін деп жатырмын. Мен басында вообще ол блин, Қуаныш ағай тоқта қалды ма, или мен де дұрыс емес па? Жоқ, қайтайын, қайтайын, все, бәрінде, дауыс нормальный. Ту, пшен, ойым шаршып кетті ғой, не айтатын? Адамдардың көбісі ойлайды, универ тастау деп. Иә, универ тастау, это ужас деп ойлайды. Ну, мен өзім сөйтіп ойлағам, мен 10-шы класта дейін, там, 10-шы класта оқу жүргенде, там, универді ойлайды, сен нуға түскін деп жүреді, и нуды біру тастап атады ғой. Басың істемей ма дейсің ғой примерно, қуасың ғой сен деп. И примерно соған дейін мен жеттім, и понимаю оларды. Даже универға түсе алмай қалсаңдар да нормально, значит сендердің жолдарың бөлек. Мысалы екі жолда бар да, былай универ түсу арқылы өмір жалғастыру и универ түспеу арқылы өмір жалғастыру. Екеуі де дұрыс жол, дұрыс қате деген болмайды. Құдайдың өмірдің өзінің бір жоспары бар, мен соған сенемін. Иә. Үх! Күшті деп жүрдіңіз ғой? Жоқ, шынымен, мен соған сенемін, и осындай оқиғалар, типа, осындай біздің желаниялар, ол, мен ойымша, бостан-босқа пайда болмайды. Әсіресе, анандай мықты шешімде жасауға келгенде. Мен шынымен, сен жасайын деп. Сен жасын деп атқан өте андай қалай айтайық, радикалды қадам осылай айтайық. Бұл типа анау емес, типа мен мынандай кітапты сатып аламын или мынандай пирожный жеймін деген сияқты шешім емес қой. Бұл артқа қайтатын жол жоқ. Білет сондықтан мен ойымша, егер адам бір нәрсені шешсе, ол әрқашан да дұрыс, мен соған сенемін. Yeah. Все, супер. Мен негізі барлық сұрағымды қойдым. Рахмет саған, Аружан, уақыт бөлгеніне. Мен ойымша қызықты болды. Барлықтарына күлкілі болды осылай тақ. Әрине, біреудің сұхбаттық таланты болмаса. Сіз жаңа мен туралы айттыңыз ба? Иә, сен туралы айтып отырмын ғой. Или нет, дейсің. Жоқ, екеумізде реально рөл ойнадық бұл жақта. Енді сен жалпы бір батаңды беріп жібер мына жастарға. Мынау енді үйлерінен шығайын деп жатқан балапандарға не тілер едің, не айтар едің сен оларға? Ну, мен это, типа, ол нормально деп ойлайтын, да? Оказывается, адамдар білмейді екен то, что өзінің адам желаниясымен өмір сүру керек екенін, там, өзінің жүрегіне қалай, соны жасау керек. Сол, мысалы, там, адамдар бар, мапама медицинскийға түсін деп айтты, деп. Сол, медицинскийға түсетіндер мысалы ше. И так же нельзя, там, өмір бақи, сен жүресің ба, медик боп, без... Бардың келмей жұмысқа, лучше қазірден бастап, ну, чуть-чуть
примерно не ұнайды өздеріне, сондай сол жолды таңдап кейін. Мен жаңы не шықпайды бар, ой, төп мотиватор шықпайды, мен просто күліп әңгіме айтатын адам ғой. Иә, айтып өте. Сол, қашым, өз қалаған өмірлерін жасаңдар. И осы жерде ше ата-ана туралы айтқым келіп тұр да. Ну, кейбіреулер бар, шын мен ата-анам қолдамайды деген сияқты. Менде де мысалы проблема болды. Конечно, мен нудан шығам деген кезде мамам дейді ғой. Бірақ просто мамаға дұрыстап түсіндіре алу керексің да. То, что у тебя есть внутри, там, не үшін етіп ондай шешім қабылдап жатқанын. И басқа там не жасайын деп жатсың. Вот осыны прям структурно дұрыстап түсіндіріп беретін болса, любой адам сені түсінеді. Тем более ата-ана. Меніңше ата-ана айтады, қумаш қайдағы внутри у тебя что деп, қумаш сен бол, универді бітір, тұрмысқа шық, адам сияқты бол. Неге барлығы сияқты болуға болмайды. Әне біздің көші апамыздың қызы бар ғой, немересі, әне ден сау. Екі баласы мен отыр ғой үйінде, тұрпыш қана күйеуі қандай жақсы дейді бола. Мамандығың қандай аружан? Space Engineer. Короче, Илон Масктың оң қолы ғой примерно. Илон Масктың құлағына сыбырлап тұрады. Сөйтіріңіз, мен еще байс едім ғой, мен Space Engineering-қа түсем дедім. Түстім, Foundation year бойы, бір жыл бойы ойландым, потом поняла то, что мен больше, ну, мен бәрі бөлді, 10-ші қасарда примерно бизнес-вумен болым деп жетін, да? И сол Foundation year бойы ойландым, то, что мен там, ладно, хотя бы бизнеске бара... Сол кезде, кстати, мен бизнесқа уже ойым кете бастады, сосын мен бизнесқа жақыны дедім, да? Математика таңдадым ғой? Сөйтіп, бірінші курсты, мысалы, осы жылды мен математика оқыдым. А бірақ қазір вообще андай уже алыстап кетіп баратырмын, да? И сразу қашып отырмын. Так, біреу саған привет деп отыр. Привет. Сен туысың ғой, ә? Сестренкам ғой туған. А, бәсе, фамилия просто білдей өтті. Так, окей. Енді, ну, аружан, мен саған сәттілік тілеймін. Саған ешнәрсе тілеу керек емес, өзіңнің характеріңмен бәрін өзің алып кетесің. Мен сенем, сен өз жолыңды, осылайтақ өз орныңды табасың. Және мен мысалы, күмәнданбайым, сен өз мақсаттарына жетесің деген сұрақтарда қарастыратын болсақ. Тек қана сәттілік, денсаулық, ең басты өз денсаулығына қарап жүрсең жақсы болады. Питанияны дұрыс та айтып. Или нормально ма? Джо, мен семейбі сенде питание нормально дейді. Примерно физикаға қарап па? Жоқ, вообще, просто мен типаштағы адамдарды білем осылайды. Нормально ұйықта, осы келеледі. Ұйқыны, там, 2 сағатта ұйқыны қандыруды үйренсен, вообще, мен өмірше саған пайдалы болатын шығар. Сол, тек қана сәттілік, рахмет саған уақыт бөлгеніне, бір сағаттан асып кет сөйлеп жатқанымызға. Ораза қабыл болсын, ниеттерің қабыл болсын. Шеше ораза ұстайтыңыз, қандай алтыңыз, ема, Назарбаев өкілді, анау-мынау істейді, қалайды, ораза ұстайды, просто. Тез-тез алып кетінер біреу, алып кетпегенде. Және құрметті көрермендер, сіздерге де рахмет. Негізі мен сенің типа инстанды бергім келіп отыр, но походу беру керек емес, иә, және мазган жеп тастайды, осылай айтайын мен саған. Менде еще закрытый аккаунт қой. Иә, құдайға шүкір, иә. Все, аружанға сұрақ қоя алмайсыңдар, болды осы, мен біттік, кім прямойға қатысты. Сендер молодец. Менің ойымша біз барлық сұрақтарды қарастырдық. Сол, рахмет анда аружан, сау бол. Алда әлі көрсетін шығармыз, енді Алматыда көрсетін кетіп бар жатқанда. Иә, сау боламыз, велосипедте. Иә, велосипедте, самокатпен. Сау боламыз. Жақсы, рахмет саған, сау бол. Ағай ораза ұстамаймын. Жоқ, мен ораза ұстамаймын. Сені мен ағамды көріп тұрмын, қазымды 2 жылдан кейін шығып, асфенге ауысып кеткен, потом 2 жылдан кейін мұға кетіп қалды. Ойбай,
Ондайлар да болды ма не? Балнур, сәлем, ниетіне рахмет. Градқа түсіп кеттік. Сол онда, прямуға қатысқандарына рахмет. Супер, мен ойымша барлықтарына ұнады. YouTube-та қарап отқандар, лайк комментарий, Инстада қарап отқандар, лайк комментарий. Неге лайк баспайсыңдар, түсінбеймін, мына жақта лайктар тұр. Міне мына жақ. Әлі мына жақта лайктар. Бассаңдар жаңағы. Мен бір функцияны тексергім келді. Қайталады ертең шығарам. Жақсы онда. Рахмет сізге. Сау болыңыз.